Егер түсіңде дала көрсең, онда бұл еркіндік, жалғыздық немесе кеңістікке деген ұмтылыс. Тыныш дала ішкі тыныштықты, ал бос дала рухани шөлді білдіруі мүмкін. Дәрігер емделу, көмекке мұқтаждық, ішкі жараларды сауықтыру. Дос қолдау, сенім, өзіңнің ішкі жағың. Құшақтасу, келісім, ренжісу, ішкі қақтығыс. Дәулет, байлық, сәттілік, мақсатқа жету. Дәу, алып адам, үлкен кедергі немесе ішкі қорқыныш. Дүкен таңдау, өмір жолында шешім қабылдау сәті. Дұға оқу, қорған, үміт, рухани қолдау іздеу. Егіс, егін алқабы, еңбек, үміт, болашаққа дайындау. Емен ағашы, мықтылық, шыдамдылық, тамыры терең рух. Есіктің ашылуы, жаңа мүмкіндік, кезеңнің басталуы. Жабық есік, кедергі, тоқтау. Ескерткіш, өткенге құрмет, сабақ алу, естелік. Есек, шыдамдылық, бірақ кейде қырсықтық немесе бір істі мойындамау. Жаңбыр, тазалық, эмоция, жеңілдеу. Жылы жаңбыр, рақат, суық жаңбыр, мұң. Жол, өмір бағыты, таңдау. Түзу жол, сенімділік, бұралаң жол, шешімсіздік. Жылан, қауіп, құпия, кейде даналық пен өзгеріс. Жұлдыз, үміт, арман, рухани бағдар. Жар, тауға немесе адамға байланысты, тұрақтылық, сүйеніш. Жартас, қиындыққа төзу. Жанартау, жиналған эмоция, жарылыс алдында тұрған сезім. Жер, тіршілік, шынайылық, негіз. Жерге отыру, тынығу, жер қопарылуы, ішкі өзгеріс.